Сәлем, достар, менің есім Қайырбек, мен химия пәні мұғалімін. Бүгінгі сабақта біз гипс энергиясын есепте шығарамыз. Бірінші есеп. Біз графит және алмазды білеміз, олар көміртектің аллотропиясы. Көміртек графит және көміртек алмаз. Олардың энтропия өзгерістері S графиттікі тең 5.7, S алмаздыкы тең, S тең 2.4 джоуль кельвин моль. Екеуін салыстыратын болсақ, сұрақ бірінші оқушылар, не себепті графиттің энтропиясы жоғары, алмаздыкы төмен? Бұл сұраққа жауап беру үшін біз оның құрылысына мән беруіміз керек. Графиттің құрылысын білесіздер, 6 бұрышты және бірнеше қабат-қабат орналасады. Осы 6 бұрышты байланыстар. Ал алмаздыкы тетрагональды, тетраэдрлік, олардың байланыс ұзындықтары бірдей, арақашықтықтары бірдей, бір келкі ретті орналасқан алмаз және алмаз қатты, байланыс ұзындықтары қысқа. Сондықтан оның ыдырауы, яғни энтропия дегеніміз, бұл энергияның дисперсиясы. Энергияны бөлуі аз жүреді, аз деңгейде жүреді. Ал графиттің ұзындықтары әртүрлі, ретсіз болғандықтан ол әлсіз байланыстары және жұмсақ болады. Сондықтан оның энтропиясы жоғары. Келесі, егер де біз осыны айналым өткізетін болсақ, графиттен алмаз алуға бола ма? Теориялық болады, бірақ бұл өте қиын. Сұрақ, не себепті графиттен алмаз алу қиын? Егер де бұл реакция өзгерісінің, біз жүйесінің энтропия өзгерісін анықтасақ, жүйе тең, өніміне реагент аламыз, өнім 2.4 джоуль, минус реагент 5.7. Тең болады, минус 3.3 джоуль кельвин моль. Яғни, энтропия, жүйенің энтропия өзгерісі теріс болғандықтан, энтропиялық фактор реакцияның жүруіне кер әсерін береді. Сондықтан, графиттен алмаз алу өте қиын. Керісінше оңайырақ болады. Өйткені, ол жағдайда энтропиялық фактор оң болушы еді. Егер де бұл реакцияның энтропия өзгерісін алатын болсақ, стандартты ол плюс 2 килоджоуль бөлінген мольға тең. Енді осы реакцияның біз жалпы энтропиясының өзгерісін анықтайық. Дельта S жалпы. Неге тең? Тең жүйенің энтропиясының өзгерісімен қоршаған ортаның энтропия өзгерісінің қосындыларына тең. S жүйе плюс дельта S қоршаған орта. Дельта S жүйені анықтадық, минус 3.3 джоуль кельвин бөлінген моль. Ал дельта S қоршаған ортаның анықтау үшін біз қоршаған орта тең минус дельта H R T. Яғни, энтропияны біз қоршаған ортаға жұмсалған, яғни жүйеден шыққан энергиямен температураның дисперсиясы, температураға дисперсиясы. Осы жағдайда біз анықтайтын болсақ, тең энтропия өзгерісі 2 килоджоль болғандықтан, джоульға айналдырсақ 2000 болады. 2 көбейтілген 1000 бөлінген температура 298. Қалыпты жағдайда. Және алдына минус таңбасын қоямыз. Тең болады. Минус 6.71 джоуль кельвин бөлінген моль. Енді жалпы энтропияның өзгерісін анықтайтын болсақ, жалпы тең. Жүйенікі бізде минус 3.3. Қосамын. Минус 6.71. Шамамен тең болады. 10 джоуль кельвин бөлінген моль. Яғни, жалпы энтропиясы да бұның теріс, жүйенің энтропиясы да теріс, сондықтан графиттің алмазға өтуі процесі қиын. Келесі бір тапсырманы қарайтын болсақ, егер де көміртек графитті жандыратын болсақ оттек қатысында, онда біз көміртек диоксидін аламыз. Агрегаттық күйлері оттек газ, көміртек диоксиді газ. Осы жерде өнім мен реагенттердің энтропияларын салыстырайық. Қай жерде көп? Графиттікі өте аз. Оттектікі көп. Ал көміртек диоксидінікі ол да газ болғандықтан көп. Біз энтропияның көп немесе аз болғанын агрегаттық күйлеріне қарап болжай аламыз. Қатты сұйық газ. Қаттының энтропиясы ең төмен болады.
сұйықтың энтропиясы орташа болады, газдың энтропиясы жоғары болады. Және тағы бір ерекшелік, егер де газдар мен газдарды салыстыратын болсақ, онда жай затты газдардың энтропиясы төменірек болады, ал күрделі қосылыстың газдары энтропиясы жоғары болады. Сонда мынаныкі өте жоғары энтропиясы. Сонда көпке азы қосатын болсақ, көп болады, ал өте көп, бізде жалпы көміртек диоксидінің энтропиясы өте көп болғандықтан өнімнің энтропиясы жоғарырақ. Сондықтан да бұл реакцияның жүруі кездейсоқ болады екен. Себебі энтропиялық фактор бойынша өнімнің энтропиясы өсіп жатыр. Сондықтан бұл процесс жүреді. Ал керісінше процесс, көміртек диоксидінен біз графитті алу өте қиын екен, өйткені энтропиялық фактор азайып жатыр. Ол реакцияның жүруіне кері әсерін береді. Қазір тағы бір мысал қарастырамыз. Қазір тапсырма орындайтын болсақ, сутек және хлордың арасындағы реакция нәтижесінде бізде H хлор түзіледі. Олардың агрегаттық күйлерін жүрсек, сутек газ, хлор газ, H хлор газ. Және энтальпия өзгерісі дельта HR тең минус 184.6 килоджоуль бөлінген моль. Яғни реакция бізде экзотермиялық, реакцияның жүруіне өте ыңғайлы жағдай тудырып тұр. Енді бұның гипс энергиясының айырмасын анықтаймыз. Дельта G қанша? Ол үшін бізге олардың әрқайсының, сутек, хлор және H хлордың энтропияларын анықтау керек, білу керек. Олардың энтропиялары S сутек тең сутектікі 130 бұтынан 6 джоуль кельвин моль, S хлордікі тең 165 және S H хлордікі 186.8 джоуль кельвин моль. Енді осы мәліметтер арқылы біз дельта G-ді есептеуіміз керек. Бірінші формула қандай? Дельта G тең дельта H R минус T дельта S жүйе. Дельта S жүйені анықтау үшін біз осы реакцияның өнімнің энтропиясының реагенттің энтропиясын азайтамыз. Дельта S жүйе тең ол үшін өнімнің энтропиясының реагенттің энтропиясын азайтамыз. Бұл жерде бізде теңестіретін болсақ H хлордың алдында 2 қойылады. Сондықтан H хлордың 1 мольнің энтропиясы 186 болса, 2 мольнікі 2 есе көбейеді. 2 көбейтілген 186-да 8 минус мыналардың энтропиялары сутектікі 130 де 6 плюс 165 тең болады. Нәтижесінде плюс 78 джоуль кельвин бөлінген моль. Бұл бізде жүйенің энтропия өзгерісі. Енді мында біз дельта HR-дан азайтамыз T дельта S жүйетін. Сонда дельта G тең болады. Дельта HR-ымыз бізде минус 184.6 килоджоль, оны джоль ғайналдыратын болсақ, мұнға көбейтеміз, минус 184.600 джоль болады. Азайтамыз, температура 298 кельвин, көбейтеміз 78 джоль. Тең болады. Нәтижесінде минус 207.844 джоуль бөлінген моль болады. Оны біз килоджоуль айналдырсақ, тең болады минус 207.8 килоджоуль бөлінген моль. Яғни реакция бізде дельта G минус болғандықтан кездейсоқ жүреді екен. Сонымен оқушылар, бүгін біз гипс энергиясын есептер шығаруды үйрендік. Бір ғана формуламен біз реакцияның жүріп-жүрмейтін болжай аламыз. Ол үшін дельта G бізде айырымы теріс болу керек. Реакцияларының дельта G айырымы теріс болатын болса, ол кездейсоқ жүреді. Егер де оң болатын болса, оны немесе температурамен өзгерту болады, немесе ол реакция мүлдем жүрмейді. Осымен бүгінгі тақырымыз аяқталды. Сұрақтарыңыз болса, видеоның астына жазыңыздар. Мен де түрде жауап беремін. Сау болыңыздар.